Коронавирусқа байланысты Қостанай облысы да іргесін қымтап жатыр. Бүгінен бастап аймаққа шекараласы Ресейден және көрші облыстардан кіруге де шығуға да шектеу қойылады. Ол үшін күре жолдар бойына 10 блок бекет орнату көзделген. Блок бекеттер Ақмола, Қарағанды, Ақтөбе, солтүстік Қазақстан облыстары және шекаралас ел Ресейдің Қорған және Челябі облыстарына шығатын жол бағыттарында орнатылады. Жоспарда Қостанай қаласында жеке қымтау да бар. Егер жағдай ушығып кететін болса, онда облыс орталығының әр жерінен 6 блокпост орнатылады деп көзделген. Бекеттерде күшті құрылымдармен бірге медицина мамандарды тәулік бойы кезекшілік етеді. Бұдан бөлек облыстың қалалары мен аудандары арасында автобус қатынасы да толығымен тоқтатылады. Тек жеке көлігімен жүретіндердің жолы бөгелмейді. Ал өзге облыстар шетелдерден жолдамамен келгендер және дипломатия қызметкерлеріне кіруге рұқсат бар. Шекте облыс аумағына кірумен шығуға бірдей қойлады. Яғни біздің өңірге жұмыс бабымен, қонаққа, басқа да себептермен келгендерге үйлеріне қайтуға кешке дейін мүмкіндік береміз. Ал сағат 22:00-ден бастап шектеу талаптары күшіне енеді. Сонда облыс тұрғындарына бүгін кешкі сағат 10-нан кейін үйлерінен сыртқа шығуларына тыйым салынады. Аса қажетті жағдайларда дүкенге, дәріханаға және қоқыс шығаруға бұл тәртіптің еш қатысы болмайды. Жалпы төтен шығды жариялығалы облыста бекітілген ережені бұзып жатқандар қатары азаяр емес. Полиция, прокуратура және әкімдік қызметкерлерінің бірлескен түнгі рейд шаралары барысында осы күнге дейін 121 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Олар қорқор шегетін нысандардың, кафелер және компьютерлік клубтардың қожайындары. Бұдан бөлек жалған ақпарат таратудың 5 фактісі тіркеліпті. Арқалы қаласында коронавирус жұқтырған адам бар деген аудио хабарлама таратқан әйел кісі әлі іздестіріліп жатыр. Соңғы мәліметтер бойынша облыста қазір ТМД және шетелден келген 784 адам үй жағдайында оқшауланған, ал 218-і госпитальде карантинде жатыр. Карантиндік режимді бұзған 144 адам бар. Айта кетейін, осы сағаттарға дейін Қостанай облысында COVID-19 вирусын жұқтырғандар жоқ. Данияр Султан, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, Хабар 24.